Баршаңыз қайырлы күн. Осындай керемет банафипай тортын пирогын дайындайтын боламыз. Менде оформлениясы басқаша, қалған рецептімен, осы рецептімен жасауға болады. Дәл бонафипайдікі тек қана оформлениясы басқаша. Ол үшін бізге осындай сары май қажет болады. Сары майымыз 72% немесе одан жоғары болу қажет. Водяной баняда ертеміз. Ерткен кезде қатты су болып еріп кетпей, осындай густой ғана болу қажет. Одан қатты ертіп жүрмеңіздер. Содан соң жұмыртқамен ағын бөліп алып, тек қана жұмыртқаның сарысын ғана салатын боламыз. Екі сарысы қажет болады. Жақсылап араластырып, қант ұнтағын салатын боламыз. Қант емес, міндетті түрде қант ұнтағын қолданасыздар. Менде осындай қант ұнтағы, өзіңіз білесіз, любой қант ұнтағын қолдана беруіңізге болады. Енді жақсылап араластыратын боламыз. Біркелкі қант ұнтағымыз әдемілеп араласып кеткенше дейін араластыратын боламыз. Описание бөліміне қанша грамм қалай салу керек екенін жаза кетемін. Дәл кәдімгі бонафипайда айырмашылығы жоқ, жай ғана менде оформлениясы басқаша, насаткам болмай қалды да, сондықтан сондай жая салдым бетіне. Енді бізде ұнымызға бір қасық қопсытқыш саламыз. Содан соң ұнымызды електен өткізетін боламыз. Осылай кішкене ғана өткізіп, сосын араластырып, кішкене ғана өткізіп салсаңыз да болады. Мінекей, мен болып қалдым, илеп жатым. Өте жұмсақ, осындай керемет болып. Тестасы жоқ, жұмсақ болады. Мінекей, осындай жоқ, жұмсақ тесто шықты міне. Енді осы тестамызды формочкаға салып алатын боламыз. Форманы осылай жаны несін басып шығамыз, осылай өте жұмсақ, тез басылады. Тек қана жайған кезде кейбір жерлері қалың, кейбір жерлері жұқа болып кетпесін. Бүкіл жері бірдей болу қажет. Жанын жай әдемілеп жандарын істеп алатын, содан кейін орта жақтарын да ұстайтын боламыз. Мінекей, орта жақтарын аз жерлерін бірдей алып істейміз. Мінекей, болып қалдым тестамызды. Бүкіл жері бірдей. Өте жұмсақ басылады. Сосын суыған бойда бірден алмаңыз, жұмсақ болса сынып кетуі мүмкін. Кішкене шамалдан кейін аласыздар. Осылай асты көтеріліп кетпеу үшін вилкамен кесіп шығатын боламыз. Пешімізді алдын ала қыздырып аламыз. Мінекей, пісіп шықты. Енді соған сгущенка салатын боламыз. Сгущенкаңыз қоюлау болған жақсы. Менде мынандай сгущенка алған екем. Бұл кішкене
сұйықтау болды. Сіз қоюлап алсаңыз жақсы болады. Енді бананымызды кесіп алдым. Осылай бананымызды жайып салып шығатын боламыз. Мінекей банандар жайып шықтым. Енді бетіне жағатын сливки және қанды ұнтағын салатын боламыз. Бетіне жасайтын креміне сливкаңыз міндетті түрде салқын болу қажет. 33%-тен жоғары сливки болу қажет. Осылай араластыратын боламыз. Егер шықпай қалып жатса, сливкаңыз миксеріңіздің екі темір несін араластыратын тоже алдын ала морозильникке салып ұстатып алыңыз тоже. Мінекей осындай қоюланды міне. Енді осыны бетіне жағып шығатын болам. Менде насадка болмандықтан жай ғана бетіне жағып шықтым күрекшемен. Сосын бетіне әдемі нелерді себе салдым. Осындай съедобный жейтін. Баршаңызға ас болсын. Рахмет.